Бәріне сәлем достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге Ильяс Вегон арнасы. Бүгін біздер дейтін 2025 жылдың қорытынды видеосын шығаратын боламыз. Яғни 2026 болып қойды уже, бірақ та кешіктіріп шығарып жатырмын енді. Яғни бұл видеода мен деген 2025 жылда мен басымнан қандай қызықты оқиғалар өтті, қандай жаман оқиғалар өтті, соның барлығын айтып беретін боламын. Яғни менің мына жерде блокнотым бар. Осы блокнотыма 2025 жылдың қорытындысын жазған болатынмын. Соны сіздерге оқып беретін боламын. Арасынан тоже талқылап, өзімде детальдар қосып отыратын боламын достар. Сондықтан да осы видеоны до конца көріңіздер, қызық болса, мені қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше біз бастаймыз. Достар, қараңыздар, мынау менің блокнотым. Мына жерде 2025 қорытынды жазылған. Екінші беті де бар достар. Енді давайте, мен бұны январдың 5 күні жазыппын. Қазір мен январдың 12 күні түсіріп отырмын. 2025 қорытынды деп тұр. Бұл менің ең мына жақта есіктерді просто біреу кіре қала ма деп қарап тұрмын. Ешкім кірмейді бірақ та просто. Бұл менің ең үздік жолым, яғни прайм жолым деп айтсам да болады. 2025 достар, көп қателіктер мен жетістіктер қатар жүрді деп жазыппын. Өте керемет. Мен осы блокнотты осы жылы жазып бастадым, яғни 2025 жылдың екінші айының, яғни февральдың 22-сінен бастап жазыппын. Қазір 2026 бірінші ай, примерно бір жыл болды блокнот жазып жүргеніме достар. Бұл блокнотта қызықты оқиғалар және күнме жоспар, жеке мәліметтер, мақсаттарым, күнтізбе, тағы да басқалар жазылады достар. Айтпақшы достар, мен өзім блокнотыма обзор, плюс блокнотты, яғни күнделікті дневник дегенде не үшін жазу керек, ол бізге қандай пайдасын тигізеді, соны деген потом келесі видеоларда түсіретін боламын. Егерде қызық болса, комментария жазып кетсеңдер болады. Осы жылдың 5-ші айынан бастап базалық тренировка жасауды бастадым, және де ол әлі жалғасып келеді. Яғни мен деген бұрында да тренировка жасайтын едім, мектеп оқып жүрген кездерінде. Бірақ та 1-2 жылдай ма, 2 жылдай ма тастап кеттім. Сосын 2025 жылдың 5-ші айы, яғни майдан бастап, мен жазда турникке тартылып, отжимание жасап, солай бастадым. Ерте тұрып деген сияқты солай басталдым. Соны қазір әлі де жалғасып келе жатырмын, бірақ та қазір қыс мезгілі болғандықтан, қазір мен деген тек қана үйде сондай базалық тренировка жасап жүрмін, солай. Онымен қоса кітап оқуды мен әдет қылдым, тағы да басқа ұсақ әдеттерді әдет қылып жасап жүргеніме тоже 3-4-5 айдай болып қалды. Яғни кітап оқу мен деген негізі 2025 жылға мақсаттарым жазған болатын. Оның ешқайсысы да орындалмады, бірақ та оны мен 2025 бітуіне 4 айға қалған кезде жазғанмын ғой. Ол яғни 1 жылдық мақсат болып санамайды, 4 ай. Бірақ 4 айда ешқандай ол жерде жазылған мақсаттар орындалмады. Менің бір мақсатым сол жердегі 15+ кітап оқу, яғни 2025 жылы. Бірақ та мен осы бүгін ғана 12-ші кітапты бітірдім, бірақ та ол енді 2026 жылдың бірінші кітабы болып саналады. Енді мен бұл жолы 15+ кітап оқимын деп мақсат қоймаймын, бұл жолы просто кітап оқуды тастамайын деп мақсат қойсам дұрыс болады. Солай. Одан кейін бірінші курстың 2-ші семестріне мен деген бейорганикалық химиядан летаға қалып қойған болатынмын. Негізі қатты қиын сабақ емес, просто мен деген өзім мән бермей жүрдім, может қиын болды, білмеймін, әйтеуір достар летаға қалып қойған болатын. Өте өкінішті, бірақ та мен енді оған басында қалғаннан кезде енді кішкене ұялдым, өзімнен, ата-анамнан ұялдым. Сондай 1-2 апта кішкене не болды, одан кейін нормально болып кетті. Одан кейін ондай көңілге түсіп өткен жоқ. Және де летаны мен сол Қарағандыда оқимын, Қарағанды қаласында Майқұдықта 20 күн өзім ағамның үйінде тұрып оқыдым, өзім жалғыз летаны. Соның арқасында мен деген кішкене опыт жинадым, келесіде бұндай қайталанбау керек екенін түсіндім, солай. Және де сол летаға қалып қойғаннан кейін бізде енді июль ма, сол ай ғой, короче. Июль айы достар, июль айы, жаздың 2-ші айы ма, қалай. Сол кезде бізде 4-ші курстар бітіріп жатты, яғни диплом вручениесіне мен дайындыққа бардым, қатыстым. Солай өте қызық болды, маған тоже опыт болды достар. Может осы бұл үшін солай летаға қалған жағын, может деп өзімнің немді жауа салайын ба.
Және де одан алдында мен екінші семестрде спартакиадаға қатыстым универде, бірақ өз еркіммен емес, просто деканаттан қатысуға тура келді. Бірақ та енді мен ондай қатыспайтын, бірақ та қатыстым. Асық ату дейтін қазақи сондай спорттан қатысып, ойламаған жерден бірінші орын алып кеттік. Бірақ та мен қатты үлес қоспадым, просто бардым, қатыстым, асықтарды ұтпадым, просто қатыстым, болды, и бірінші орын алдым. Соның грамотасы менде бар достар. Вот бұл да жетістік енді. Және де мен бірақ одан кейін летодан келдім, 1,5 ай ғана уақытым болды, каникул. Ол кезде мен қатты дым жасамадым. Просто үйдің ішкі сыртқы тірліктерін жасап, өз-өзімен жүрдім. Сол. Және де екінші курста мен деген ең қызығы достар, осы видеоның біреуінен атауын көргендеріңіздей, Азамат Искаков деген жазушы, коучтың семинарына бардым. Қарағанды қаласына келдім. Мен бірінші рет ондай семинарға барып тұрмын. Өте күшті болды достар. Өте күшті болды. Қатты қуанамын соған барғаныма. И суретке түсіп алдым, видеоға түсірдім. Оның видеоларын, если что, қазір осы екі шетіне қойып қоямын, бірақ та звуксыз, өйткені мен өзім мына жерде сөйлеп отыратын боламын, солай. Және де Азамат Искаковтың семинарына барған туралы менде тоже жазғанмын. Оны оқып берсеңіздер, может, сосын келесі видеода оқып беремін. Достар, мен видеода жаңағы семинар туралы жазғанымды айтуды ұмытып кетпін, яғни бұны айту өте маңызды еді. Мен қазір осылай сіздерге айтып бере салайын. Бұны мен 2025 жылдың ноябрь, яғни 11 айдың 1 күні барған болатынмын. Мен бұл тақырыптың атына алғашқы семинарым деп жазыппын. Бүгін мен алғаш рет Азамат Искаковтың семинарына бардым. Семинар мейрамхананың вип залында өтті. Мен 30 минут бұрын келдім. Кірсем, Азамат Искаков бірінші қабатта басқа адамдармен сөйлесіп тамақтанып отыр екен. Официанттан сұраған соң семинардың 3-ші қабатта өтетінін білдім. 3-ші қабатқа көтеріліп, билетті көрсетіп кірдім. Әлі адамдар аз еді, енді келіп жатыр екен. Алдыңғы 2-ші қатардан орын алып отырдым. 1-ші қатарда бос орындар болса да, аздап қобалжығандықтан 2-ші қатарды таңдадым. Орындықтардың үстінде әр адамға арналған әртүрлі мотивациялық стикерлер тұр екен. Достар, мен тамағым ауырып тұр, сондықтан мінберіңіздер даусыма. Менің стикерімде дамы, оқы, арманда деген сөздер жазылған. Бұл сөздер менің ішкі ойыма да дәл келді. Бір қызығы, 1-ші курста да жатақханамдағы сарсам маған осындай осыған ұқсас армандарына жет деген стикер берген еді. Мүмкін бұл жай ғана сәйкестік емес, менің жолымның белгісі шығар. Семинар өте әсерлі өтті. Азамат Искаковты жақыннан көрдім. Сөзі мағыналы, шабытты болды. Көптеген ойлар түйіп, оқуға ұсынған кітаптарының тізімін жазып алдым. Семинар соңында қол алып амандасып суретке түстім. Кейін сторисқа салып едім. Азамат Искаков өзі көріп, менің белгілеген хабарламама лүпіл басқан еді. Яғни осы күн мен үшін ұмытылмас бір тәжірибе болды десем де болады. Себебі мен жаңа мотивация алдым, өзіме жаңа мақсаттарды қойдым. Және де ең бастысы дамудан, армандаудан, оқудан ешқашанда тоқтамау керек екенін түсіндім деп жазыппын достар. Осы жолы мен адамдармен ашық жарқын, өз ойымды ашық айтып ұялмауды үйрендім. Яғни достар, егер де сіздің істеп жатқан тірлігіңіз, айтатын сөзіңіз ұят болмаса, ол просто өзіңіздің ойыңыз болса, оны ешкімге айтудан қысылмаңыз. Яғни сіз біреумен сөйлесіп отырасыз, ішіңізде бір сұрақ мнение пайда болады, соны айтқыңыз келіп тұр. Бірақ айтсаңыз, біртүрлі болып қаласыз деген сияқты ше. Бірақ та мен сондай болаттым бұрында, сондай қазір маған сондай ішіме бір ой келіп тұрса, қарамағыз адамға айтқым келетін, мен бірінші сол ой келеді, сосын ойлаймын, айтпай қойын ба, айтайын ба, сосын айта салайыншы, бұда тұрған не бар деп айта саламын, сол ойым дұрыс болып шығады, жаңағы адамның көзқарасы жақсы болып шығады достар. Сондықтан да солай несеменіздер, ұялмаңыздар, ашық жарқын болыңыздар деген сияқты. Және де өмірім өз қолымда екенін түсіндім. Яғни сіздерге өмірі бір-ақ рет беріледі, әрі ол өздеріңіздің қолыңызда. Сіз оны қалай сүресіз, ол сіздің өзіңіздің қолыңызда. Солай. Және де жылдың август айында сол жылға мақсаттарды қойдым. Яғни осы 2025 жылға мақсатты мен август айында бірақ қойып бастадым. Яғни 4 ай қалған кезде. Бірақ та 4 ай уақыт болды. Кейбіреуіне жетуге аз-ақ қалған еді, бірақ та ешқайсысына жете алмадым достар, шыны керек.
мүмкін уақыт аз болған шығар деп өзім отмазка тағып жіберіппін. Так, және де ноябрь айында 2 апта қатты ауырып қалдым, бірақ та шүкір достар жазылдым. 2 апта төсек тартып жаттым, еш нәрсе істемедім. Яғни мен бір түйгенім, егер де біз ауырып қалған кезде біз шүкіршілігіміз артады екен. Яғни кезінде ауырмай тұрған кезде өзіміздің денсаулығымызға шүкір етеміз, қолымызда бар заттарға шүкір етеміз. Және жазылып кеткеннен кейін өте қатты жақсы сезімде боламыз, бірақ та ол сезімді ауырмай жүргеннен кейін ұмытып кетеміз, солай десек. Оны енді барлықтарыңыз білетін шығарсыздар, яғни біз ауырып кішкене бір жоспарымыз не болып көңіл күйіміз жоқ болып жүрген кезде біз анандай жақсы болып жүреміз, бүкіліне көмектесіп деген сияқты ше. Сол ал егер де бүкіл бәрімізде жақсы, бүкіл получается, короче, бүкіл жоспарымыз орындалып жүретін болса, біз кішкене көңіліміз көтеріліп жүреді, базар жоқ та. Бірақ та өзімізді кішкене тәкаппар сезініп па солай жүреміз достар. Ол сондай, соны түсіндім. Және де осы 2025 жылы сол көп затты үйрендім, жауапкершілік алды, басқа адамдарды түсінуді, сабыры болды, тағы да басқалары. Және де сабағым айта кетерліктей жақсарды, себебі мен деген стипендияға сәл ғана қалды достар, сәл ғана қалды. Бірақ пәннен азал қалдым. Егер де содан жеткілікті балды алған кезде уже мен стипендия ілініп тұрдым, бірақ та жақсы оқыдым. Бірінші семестрге қарағанда, сондықтан бұл ақырын прогресс болып жатыр, сондықтан да жақсы болды достар. Және де өзіме 2026 жылға тілек жазып кеттім. Сол тілекті айтып кетейін. Ең бастысы берілме, құласаң қайтадан тұр. Өз денсаулығына қара, жақындарыңмен жақсы аралас, құрметте, бағала. Содан соң барып, өз мақсаттарына жет деп жазыппын. Әрекет етуден шаршама, қателіктер жасап, оны түзеу арқылы жетістікке жет деп жазыппын. Өз-өзіңді, шынайылығыңды, мақсаттарыңды, жақсы қасиет пен әдеттеріңді жоғалтып алма дегім келеді деп жазыппын. Соңында қол қойып кеттім, не жазсақ. Вот осындай менде қысқа ғана қорытынды болды. Енді негізі көп жатты достар, бірақ та оны былай ашып айтқан кезде аз болып қалды. Яғни осы видео 10 минуттық видео болды. Так, енді достар, осы видео ұнаса лүпілдеріңізді басыңыздар, арнаға жазыңыздар, комментарий жазыңыздар, мені қолдап кетіңіздер, соңына дейін көріңіздер. Және де достар, келесі мен қандай видеолар түсірейін, влог түсірейін ба, өзімнің бір күндік өмірімді түсірейін ба, осы блокнот жайлы түсірейін міндетті түрде. Оны бірақ та білмеймін қашан түсіретінімді, может осы айдың аяғында ма шығып қалатын шығар, сондықтан күтіңіздер достар. Так солай. Бүгінге менің мақсаттарым таңғы 9:30-да тұру орындалды, көмір әкелу орындалды, 100 отжимания жасау орындалды, кітап оқу орындалды. Енді соңғы 5-ші мақсатым осы бүгінгі 12 январьдың 12-сіне жоспарым ол осы каналға видео және де шорт салу, солай жасап. Енді осындай моменттер болып тұрады достар. Солай, осымен біздің видеомыз аяқталады. Сіздермен бірге болған Ильяс Ферғалан. Келесі кездескенше достар.